Қордай ауданында 5 бірдей намазхана жергілікті атқарушы органның рұқсатынсыз жұмыс істеген. Заңды белден басқандар ғибадатхананы жеке үйлерден ашып алыпты. А имам кто здесь? А имама нету, как? Сорақысы жиналған жамағатқа уағыз жүргізіп келген имамда Қазақстан мұсылмандары діни басқармасында тіркелмеген. Демек қандай да бір діни жоралғы жүргізуге рұқсаты жоқ. Бұған қоса намазханада қандай әдебиеттер пайдаланылды, сырттан уағызшылар шақыртылды ма? Қаумалаған көп сұрақтың жауабын полиция анықтайтын болады. Құжат бойынша тұрғын үй болып тіркелген, яғни ішінде діни атрибутика көрсетіп тұрған әдебиеттер, сонымен қатар Хусейн имамның сүйреті. Қазіргі таңда 10 шақты әдебиет тексеруге алынды. Бүгінгі күнге 5 сондай заңсыз намазхана анықталды.